Семей қаласында су басуы мүмкін 15 учаск анықталды. Қаладағы Шығыс кенті мен Согра ауданы ең қауіпті аумақ болып тұр. Ол жерлердегі үйлерді тасқын судан қорғау үшін алдын ала дайындық жұмыстар басталды. Коммуналдық қызмет мамандары мен әскерилер бөгеттер орнатып жатыр. Жыл сайын көктемде шаһарда 500-ден астам үй қауіпті аймаққа енеді. Қыс басталғалы қаладан 380 мың текше метр қар шығарылып, 35 шақырым арық тазартылған. Жұмыс әлі күнге жалғасып жатыр. Қала басшылығы тасқыннан қорғану үшін қолда бар техниканы түгелдей жұмылдырған. Тиісті техника керек, тиісті адамдар керек. Және мұзды жару мәселесіне де қаражатты біз бөліп қойдық. Енді барлық шаруа әкімшіліктің бақылауында, бірақ та тағы да айта кететін проблема әлі бар.